Бүгінгі хабарымыздың қонағы кикбоксингтен Европаның екі дүркін чемпионы, әлем кубогының иегері Елмұрат Қайыпжанов. Елмұрат аға, хабарымызға қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Сұхбатымызды бастамас бұрын өзіңіз туралы дайындаған бейне сюжет бар, соны бірге тамашаласақ. Сабыржан Махметов іргетасын қалаған отандық кикбоксингте Елмұрат Қайыпжановтың алар орны айрықша. Үлкен спортқа алғашқы қадамын бокстан бастаған жерлесіміз 90-шы жылдары кикбоксингтен талай дүбірлі додаларда топ жарып, еліміздің атын шартарапқа мәшһүр қылған қас шебер. Шаршы алаңда алдаспандай жарқырап әлем кубогының иегері, Еуропаның екі дүркін чемпион атанған. Бүгінгі таңда шәкірт тәрбиелеп жүрген Елмұрат Мұқашұлының мақсаты кикбоксинг спортының дамуына үлес қосып, қазақ жастарын биік шыңға шығару. Кикбоксинг 90-шы жылдары өте қарқынды дамыды. Сол кездерде сіздердің аттарыңыз шығып, ел намысын абыроймен қорғадыңыздар. Елмұрат аға, алғашқы сұрағымды осы кикбоксингтің бүгінгі таңдағы аяқ алысы туралы айт, сұрасам. Ендігі 90-шы жылдармен салыстыруға болмайды, өйткені қазіргі кикбоксингті алатын болсақ, осы соңғы 3-4 жылдарда артқа қарай кішкене кенжелеп қалды бұл спорт түрі. Көп жағына неше түрлі жаңа спорт түрлері ашылып, біздің кикбоксинг және жекпе-жек жанкүйерлері неғұрлым кенжелеп, балаларымыз әртүрлі салаға кетіп, міне осы биылдан, былтырдан бастап айтуға болады, өйткені қайтадан қолға алып, қазір Тастанбек Есенғожаұлы ағамыз бар. Біздің бапкерім болған кезінде Қазақстан конфедерация басшысы, президенті сол ерекше өз қолға алып, қазір жақсылап аяғынан тұрғызып келеді деп ойлаймын. Өйткені енді жас балалар, бұлдар өсіп жатыр. Енді қанша дегенмен қазақ қанындары жекпе-жекке бокс күрес деп атамыз, сол кикбоксингте сол бір тұрға соған жақындауымыз ғой. Сондықтан да өйтіп те айтуға болмайды, өйткені енді жақсы дамып келеді деп айтуға болады. 90-шы жылдары жастардың барлығы осы кикбоксингке жаппай бет бұрды. Қазір осы кикбоксинг спортына келіп жатқан жастар бар ма жалпы? Қаншалықты көп? Әрине, жайдым жас буындарына мектептік деңгейдегі оқушы балалардан бастап Ақжол спорт клубы бар мынаяқтарда. Абылай ханда Абылай хан спорт кәсіпқой спорт клубы бар. Әр облыстарда мықты жас балалар көтеріліп, қазір жақын уже орнын толтырып келеді деп ойлаймын. Өйткені біраз уақыттардан бері жаңа айтып отырмын ғой, ол бапкерге байланысты. Екіншіден жаңағы қаржыға да байланысты болады, бұл спортты дамыту жөнінде жұмыс жасау керек көп деген. Ауылды мекендерге барып көп-көп шаруалар жұмыс жасау керек. Осы Алматы облысында талай бокс мектебін ашылуына өзіңіз сүбелі үлесін қостыңыз. Жалпы жетістіктерге жетіп жүрген балалар бар ма? Әрине, қазір мына Шалғай ауылдарға барып жаңағы енді мықты әрбір әлем чемпиондарын, олимпиада чемпиондарын алатын болсақ, бір ауылдан шыққан қара домалақ бауырларымыз ғой енді. Айырмахан Ибраимовты алжан, Болат Жұмаділовты алайық, Серік Қонақбаевты алайық жаңағы ағаларымызды. Мықты жаңағы кешегі Бақтияр Атаевтар да, кешегі Геннадий Головкиндердің өзі жаңағы ауылдан шыққан азаматтар ғой. Сондықтан да ең бірінші ауылдың іргетасы жаңағы фундамент деп атамыз ғой. Сол ауылдан барып жаңағыны мектептер ашып, қолымыздан келгенше көмектесіп, мықты жаңағы азаматтар басын қосып, соған атсалысып, Райымбек ауданынан ашып жатқан жайымыз бар. Шелек ауылынан, Еңбекші Қазақ ауданынан әр жақтан ашып жатқан мектептер, ол жерден шығып жатқан шәкірттердің өзі қазір алды Азия деңгейінде уже чемпион болып, уже результат дейміз ғой, нәтиже көрсетіп жатыр. Көптеген шәкірттеріміз уже мына Алматы қаласындағы Шаңырақ мектебінде оқып орнына түсіп жатамыз. Қажымқан атындағы колледжге түсіп жатыр. Арғы мына үлкенді мына республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде уже жаңағы нәтижелерін көрсетіп жатыр уже. Мұқтаз інілеріміз, шәкірттеріміз бар уже. Сіз өзіңіз халықаралық жарыстарда көптеген жекпе-жектер өткіздіңіз. Есіңізде қалған бір жекпе-жектер бар ма? Енді ол жекпе-жектің әрқайсысы есіңде тұрады, ол жекпе-жектер бар ғой енді. Ерекше атап өтетін. Ерекше мына екінші резімде Украинада Киев қаласында ақтай қаста сол жергілікті украиндық атын енді есіме түсіре алмаған өте мықты халықаралық дәрежедегі спорт шебер екен бокстан. Ол енді алдымыздағы жаңа Мерген Монгш деген Россиядан келген әлемнің екі дүркін чемпионын жеңіп алды.
Сосын Кыргызстандық әлемнің үш дүркін чемпионы Шабан Шагман жеңіп алған мықты спортшы өзі негізінде. Сол екен бақтыға қысқа түстік те. Сөз ерекше болды. Елдің бәрі ойлады енді. 44 мемлекет де жарыс енді үлкен деңгейде болды. Кикбоксингтің тарих туралы аз-маз айта кетсеңіз. Жалпы осы біздің Қазақстанға келуі туралы. Енді кикбоксинг жайлы айтып отырмын. Ең бірінші 90-шы жылдарда Сабырхан ағамыз осы негізінде бұл каратэ мен бокстан алған спорт түрі ғой. Жаңа айтып отырмын бұл. Негізі ол түбі Америка. Бізге бертін келе ғана келді ғой жалпы. Бізге мына 80-шы жылдың аяғы жағы мен осы 90-шы жыл басында ғана кеп дамыған спорт қой. Бірақ дегенмен де соны қанша дегенмен біз жаңағы қазақ елі тез өз балалар жекпе-жекке жақындап алғаннан кейін ба өзінің қанында бар дүние ғой енді найзаның күшімен білектің күшімен жауынгер халықпыз дейсіз. Жауынгер халықпен көп жерлерді жаулауға да мүмкін емес шығар соның бәрі де батыр бабаларымның арқасы сол білектің күшімен найзаның күшімен ақылмен ауыз бірсікпен жаңағындай білек күш болмаса жүректе болады ол жерде білек жүрек болмаса ақылда болады ол адамдарда сондықтан да бұл спорт түріге жақындаумыз қарадомалы қазақтар сондықтан да тез бізге дамып кетті ол спорт енді әлемдің деңгейін анандай уровеньде балаларымыз шығып көп деген спортшыларымыз шығып жатады ғой сол өзі риза боласың о деп таңдады Асқар Мажановтың өзі қандай әлемге әйгілі ең қазақстандық ең спорт жаңағы титулованный спорт дейміз ғой ең сол спортсмен деп айтуға болады өйткені қазір орнын аралас жекпе-жек басты десек болады ғой негізі өйткені сол кикбокс саласында жүрген жаңағы ішектеріміз бар шәкірттеріміз сол аралас жекпе-жек барады күресте жүргенде бокста жүргенде бәрі сол араласқа барып сол айланып келгенде сол жекпе-жекке тіреліп отыр ғой негізі қарасаң түбі бір ғой бәрі қарап отырсаң кикбоксингке қалай келдіңіз енді кикбоксинг 90-шы жылдары сол бітіріп 91-де мектеп қабырғасын бітіріп алматы қаласына келіп жаңағы дене шынықтыру тәрбие институтына түсіп сол жылда ары қарай боксымды жалғастырып келе жатқан кезім болды ғой сол жылдары жаңағы кикбоксингтер өте мына бірінші нөмір деп айтамыз ғой қазақ спортында өте қарқынды дамып жатқан кезі ғой жаңағы өзің айтқан сияқты сонымен жаңағы бәріміз ауып деп сол түгел кикбоксингке кіріп кетті сол кикбоксингпен айналысып жақын күндері Абылайхан спорт клубында еске алу турнирі болды осы турнирдің мән маңызы туралы айта кетсеңіз енді бұл турнирді жаңа айттым ғой жаңағы өте қазақстанға еңбек сіңірген жаттықтырушылар қаншама шәкірттер тәрбиелеп кеткен Азат Надырбеков ағамыз Асқар Қоқанов ағамыз бар Асан Бусурманов деп Ақан Бусурманов ағамыз бар оларды ерекше айтып өту керек өйткені олар үлкен қазақ спортына деген еңбегі сіңді еңбегі сіңген үлестері көп кеше ғана Левит Василий Левит айтқанның өзі оның ең бірінші фундаменті қалған жаңағы Ақан Бусурманов ағамыз сол өзі кішкентайынан тәрбиелеп соны осындай халге жеткізген енді тағдырдың несімен оны қара жерге қабар бермесін енді жатқан жері жайлы болсын иман жолдас болсын сөйтіп ол жарысты айтатын болсақ жыл сайын жаңағы Тастанбек ағамыз қолға алып жаңағы бұрынғы бапкерлердің басын қосып әр облыста еске алу шәкірттерін жаңағы ұстаздарымызды еске алу турнир дейміз ғой жаңағы сильнейший турнир деп атын айтып тұр ғой мықты іріктелген мықты мықты кикбоксшыларды дайындап оны жаңа кеше айтып жатырмыз ғой халықаралық деңгейге жетсек деп атсалысып жұмыс жасап отыр міне өздерің де көп кеше көріп отырсыздар қандай мықты мықты азаматтар шығып жатыр кикбоксинг олимпиада спорт түрі емес соның себебінен қазір көп көңіл бөлініп жатқан жоқ деп ойлайсыз ба олимпиадалық спорт түріне жатпағаннан кейін мына үкімет тарапынан ешқандай қаржы бөлінбегеннен кейін кішкене қиындау өйткені демеушілер қанша көмектеседі дейсің ол бір көмектесер екі көмектесер енді олар өзінің тіршілік жұмыстары болады спортты қолдап жүрген азаматтар әрқашанда енді бір қалыпты бола бермейді ғой бар кезде көмектеседі жоқ кезде жағдайларын айтады сондықтан да ол бәрі мен үкімет тарапынан қаншадан қаржы бөлініп оған
көңіл бөлінбесе қиында болады спортта. Қазір де көңіл бөлінбейді мүлде ме? Қазір де енді қарап отсақ, өткенде мына Қайрат Смағұлдың аға, аға бапкер Қазақстан құрама командасы сөйлесем, әлі де осындай қаржы бөлініп жатқан жоқ, сол спорттың ауылдағы жаңағы спонсорлардың демеушілердің арқасында жарысымызға барып сол тіршілік жасап жатқан деген әңгіме айтып жатады ондай. Соған қарағанда әлі де көңіл бөлінбей жатқан сияқты. Өйткені ол мен енді өз басым мен ол дұрыс емес шығар деп ойлаймын. Өйткені ол әлемде деңгейде, ол Еуропада, Азияны мойындатып келген спортшылар көк байрақты кеп еліне кеп танытып сондай алтын медаль әкеп отқан кезде ондай шәкірттерге ондай спортсмендерге көңіл бөлмесе мен ойлаймын енді ол қалай деп ше. Енді өз басым ғой ойлап отқан. Ондай ақша бөлуге деп болашақта өнерде болуын үміттейміз. Түсінікті. Соңғы сұрағым, жастарға қандай ақыл кеңес бересіз? Осы чемпион болу үшін не істеу керек? Енді ол айтып жатырмын ғой жаңағы, чемпион болу үшін деген тек қана чемпион болдым деп ғана айтып қоймай, оның бәрі жаңағы еңбекпен, термен төгілетін. Адам жаңағы өзің айтқан сияқты алдыға мақсат қою керек. Аптасына 3 рез дейміз жаңағы, 2 рез деп атамыз, 4 рез деп атамыз. Мен мына уақытымды осы неге арнауым керек деп жаңағы жаттығуға белсенді түрде атсалысу керек ең бастысы. Сол алдыға мақсат қою керек. Ертең мен Ермахан Ибраим сияқты, Серік Қонақбай ағамыз сияқты, Дәулет Тұрхан ағамыз сияқты мен ертең Қазақстанның көк байрағын ойнатып, ертең елге танылған спортсмен боламын, халқыма спортқа үлес қосамын деп мақсат қою керек. Сөйтіп алдыға мақсат қойып еңбек ету керек. Елмұрат аға, сұхбатыңызға көп-көп рахмет. Алдағы уақытта шәкірттеріңіз биік-биік шыңдардан көріне берсін. Айтқаныңыз рахмет. Алла разы болсын.